2025 жылға дейін облыстағы жергілікті маңызы бар жолдар 90%-ға жаңаланады. Бұл туралы көлік комитетінің төрағасы Әсет Асапбаев автомобиль және темір жол көлігі саласының мамандарымен кездесуінде мәлімдеді. Елбасы жолдауында айтылған міндеттер бойынша республикалық ақпараттық насихаттық топ мүшелері өңірімізге түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Жалпы бұл салаға қомақты қаржы жұмсалып келеді. Мәселен, нұрлы жол бағдарламасы қолға алынғалы елімізде 2400 шақырым автомобиль жолы салынды және қайта жөнделді. 2020 жылға дейін қосымша 4600 шақырым жол пайдалануға берілетін болады. Елбасы халыққа жолдауында аталмыш бағдарламаны 2025 жылға дейін созуды және ауданаралық маңызы бар жолдарды жөндеуге көңіл бөлуді тапсырды. Көлік комитетінің төрағасы Әсет Асафбаев саламандармен кездесуінде осы бағытта атқарылған жұмыстарды айтып берді. Бағдарламаның шарапатын сыр өңір тұрғындары да көретін болады. Әсіресе Шалғай ауылдарды байланыстыратын жолдарға асфальт төселеді, қайта жөндеуден өтеді. Жалпы 2025 жылға дейін аймақтағы жолдардың сапасы 90%-ға жақсы деген деңгейге жеткізілмек. Қызылорда облысына да ерекше көңіл назар бөлінуде. Мысалы, осы жылдың өзінде 10 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Жалпы осы елбасының жолдауы шеңберінде, егер облыстардағы жергілікті маңызы бар жолдарға бұрынғы кездері 70 миллиард шамасында ақша бөлінген болса, жолдаудан кейін, мысалы, осы жылдан бастап біз жалпы республикада 150 миллиард теңгеге шейін республикалық бюджеттен жергілікті жолдарға, яғни әкімшіліктерге көмек ретінде тиісті қаражат бөлу сұрағы шешілген болатын. Жылдар бойы жыр болып келген Қызылорда Жезқазған бағытындағы автомобиль жолы осы нұрлы жол бағдарламасы аясында салынатын болды. Негізгі бағыттың бірі осы бағдарламаға осы жолды кіргізу. Өйткені қазіргі кезде бұл бөлінген қаржы ол тек қана орташа немесе тек қана жөндеу жұмыстарына жетіп жатыр. Ол жерде капиталды түрде реконструкция жасау керек. Сондықтан осы жолды осы бағдарлама кіргізілетін болады. Экономиканың күре тамыры саналатын көлік кешенін дамытуда алға ілгерушілік бар. Дегенмен әлі де атқарылуға тиісті міндеттерді елбасы жолдауда межелеп берді. Ал оны жүзеге асыру үшін тынымсыз еңбек ету қажет. Әкімжан Жолтаев, Тәжмірет Әлжанов, Бауыржан Қожамұрат, Сөреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.